Астана жахандық интеграция, қауіпсіздік және бейбітшілік орталығы. Дәл осындай тақырыпта Елордада халықаралық парламенті конференция өз жұмысын бастады. Ол еліміздің тұңғыш президенті күннің қарсаңында ұйымдастырылған. Жиынға еліміздің халық қалаулыларымен қатар алыс жақын шетелдердің парламент мүшелері, сарапшылар мен халықаралық ұйым өкілдері келген. Олар президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жахандық бастамаларын және бейбітшілік пен келісім идеяларын насихаттау мәселелерін талқылап, қолдау көрсетуге дайын екендіктерін жеткізді. Мы высоко ценим вклад уважаемого господина Назарбаева. Нұрсұлтан Назарбаевтың аймақта және әлемде бейбітшілікті нығайтуға қосқан үлесін өте жоғары бағалаймыз. Осы уақытта бірнеше игі бастамалар көтерді. Мәселен, қарусыздану саясаты, лаңкестікке қарсы күрес, сонымен қатар Каспий маңы елдерінің тарихи келісімге келуі. Осының бәрінде Назарбаевтың еңбегі ерен. Бүгінде Қазақстан мен Әзербайжан арасында жағымды қарым-қатынас орнаған. Бұл байланыстардың негізін Нұрсұлтан Назарбаев пен біздің бұрынғы басшымыз Гейдар Алиев қалаған болатын. Біз оны нығайта түсуге ниеттіміз. Что было подписано соглашение.